Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар! Бүгін біз сіздермен 7-ші сыныптың математика кітабындағы 5-6 сыныпта өткен есептерді қайталау тақырыбына байланысты Б деңгейінің бірнеше есептерін шығарып көреміз. Бірінші бұл жерде 11-ші есепті шығарайық. Бұл өте қарапайым есеп, яғни есептеу. Сонымен 4-ші сын ғана шығарып көрейік. Бұл жерде берілген 2 қосылған, алымында 3, ал бөлімінде тағы да есептеу. 2 азайту 1/2 тең. Мұндай күрделі бөлшектерді қалай есептейміз? Енді алдымен міне мына бөліміндегі өрнекті есептеп алайық. Ол дегеніміз 2 қосылған, алымдағы 3 қалады. Енді 2 азайту 1/2 дегеніміз ол, біз білеміз, 1/2-ге тең. Сондықтан мына жерге бөліміне 1/2 деп жазамыз. Тең. Ары қарай кеттік. 2 қосылған, міне, алымында 3 тұр мына жерде, ал бөлімінде 1/2. Ол дегеніміз не? Ол дегеніміз 3/2 деген сөз. Түсінеміз ғой? 2 қосылған, сонда 3 көбейту қоям, бірақ мен мына бөлгіштің алым мен бөлімдерінің орындарын ауыстырам. Сонда 1/2 деп жазам. Ол дегеніміз тең 2 қосу 6 деген сөзде 3-ті 2-ге көбейтіп салам 6. Сонда тең жауабы 8 болады. Міне, бұл 4-ші бөліктің жауабы 8-ге тең екен. Жақсы, келесі теңдеуді шешіңдер. 12-ші есепке көшейік. 12-ші есеп. Теңдеуді шешеміз. Мұндай есептерді міне, бұл жерде бөлшектермен берілген. Берілген жазып алайық. X қосылған 9, бөлінген 7, тең 1 қосылған, тағы да бөлшек X қосылған 1, бөлінген 3. Енді бұл жерде не істейміз? Бұл жерде ортақ бөлімін тауып аламыз. Көбейтеміз міне. 7 мен 3-тің ортақ еселігі, ең кіші ортақ есе 21. Сондықтан мен барлық жағын теңдеудің екі жағында 21-ге көбейтемін. Сонда бұл жерге менде не болады? Енді ойланып көрейік. Міне, 21-ге көбейтем ғой мына жерде міне. Бірінші бөлшек 21-ге көбейткенде міне, мына 21 мен 7 қысқарады, сонда алымда 3 қалады мына жерде. Түсінеміз ғой? Сонда мен былай жазамын мына жерге. 3 көбейтілген x қосу 9. Түсінікті ме? 21 мен 7-ні қысқарттым, сонда 3 қалды мына жердегі. 3 көбейтілген x қосу 9 тең. Ал мына жерде бізде бөлім жоқ ешқандай, мына 1-де. Сондықтан ол 21-ге 1-ден көбейтіледі. Ол 21-ге тең. Қосылған, мына жерде де бағанағыдай 21-ге көбейтеміз. Бірақ ол 3-пен қысқарады ғой мына бөлімдегі. Сонда 7 қалады үстінде. Ол дегеніміз 7 көбейтілген x қосу 1 деген сөз. Түсінікті ғой? Жақсы, бұл қарапайым теңдеуге айналды. Енді жақшаларды ашамыз. 3x қосылған 27 тең 21 қосылған жақшаны ашамыз. 7x қосылған 7. Тең жазып алайық. Енді ұқсас мүшелер қандай? 7x пен мына жақта 3x. Сонда мен 3x-ті мына оң жаққа көшірем. Өйткені минус 3x болып барады, иә? Сонда 7x азайту 3x. Міне. Коэффициент оң сан. Ал сол жағында ше 27 болады. Азайтылған. Мен мына 21-ді көшіріп алып келем. Және 7-ні көшіріп алып келем. Бірақ минус таңбаларымен. Минус 7. Сонда не болады? Тең. Оң жағында 7x азайту 3x. 4x. Ал сол жағында 27-тен 21-ді азайтам. 6. 6 азайту 7. Минус 1. Сонда x тең, былай жазса болады. X тең минус 1-ді 4-ке бөлем. Яғни минус 4-тен 1 деген сөз. Бұл осы бірінші мына бөліктің жауабы. Жақсы ма? Қалған 2-ші, 3-ші, 4-ші дәл осылай шығарылады балалар. Ортақ бөлімге көбейтеміз. Осындай қарапайым теңдеуге айналдырамыз. Мынадай. Сосын x-ті табамыз. Болды, жеткілікті. Жақсы. 13-ті дәл солай, 13-ті қалдырамыз сондықтан. 14-ші есеп. 14-ші есеп. Теңсіздіктің ең үлкен бүтін шешімін табыңдар. Жақсы. Біріншісін көрейік. Бірінші бөлігі.
x қосылған 2 артық немесе тең 2.5x азайту 1. Дәл солай мен теңдеу сияқты шығарам, бірақ мына теңсіздікті жазам. Енді ұқсас мүшелеріне 2.5x мына жақта x бар, және 1, 2, я, олар бос мүшелер. Енді көрейік балалар. 2.5x азайту x, яғни мен мына x-ті оң жаққа көшірдім. Өйткені оның коэффициенті мына жерде 1 тұр. Ол 2.5-тен кіші. Сондықтан мен 2.5 азайту 1, ол оң сан болады. Сондықтан мен оны оң жаққа көшірдім x-ті. Ал сол жағында не болады екен? 2 бар, және мына 1-ді көшіріп алып келем. Плюс 1-мен көшіріп алып келем, я? Қарама-қарсы таңбамен. Сонда не болады? 3 артық немесе тең 1.5x. На 2.5x азайту x. 1.5x. Және коэффициенттен құтылам. 1.5-ке 2 жағында бөлем, сонда сол жағында 2 болады. Яғни 2-ден 2 артық немесе тең x-тен. Теңсіздіктің ең үлкен бүтін шешімі. Енді мына жерге қараймыз, балалар. Осы x-тің мәні қандай бүтін шешімі? Осы теңсіздікті қанағаттандыратын x-тің ең үлкен мәні қандай бүтін? Әрине, ол ең үлкен мәні біз 2. X тең 2 ол ең үлкен мәні, е? 2 артық немесе тең 2-ден орындалады. Сондықтан біріншісінің жауабы 2 болады екен. Ал төртіншісін шығарып көрейік. Дәл солай. Ортақ бөлімге көбейтеміз. Ортақ бөлімін тауып алайық, бірден көбейтейік. Өйткені жаңа алдыңғы есепте біз ұқсас есеп шығардық, я, осыған. 6, я, мына 3 пен 2-нің ортақ бөлімі 6. Сондықтан 6-ға көбейтем барлық жағын. Сонда 6 мен 3 қысқарады мынау. Мынаның үсті, мына бөлшектің алымы 2-ге көбейтіледі екен. 2 көбейтілген алымда не? 2x-8. Минус. Ал мына жерде 6 мен 2 қысқарады, 3 қалады. 3 көбейтіледі алымына. 3 көбейтілген 3x-5. Артық немесе тең нешеге көбейтіп отырмын? 6-ға көбейтіп отырмын. Сондықтан 24 болады оң жағында. Түсінікті ғой. Жақсы. Енді жақшаларды ашайық. 4x мен мына жерде мына жақшаны ашып жатырмын. Азайту 16. Минус 9x. Мына минус пен, балалар, мына жердегі минус пен, мына минус көбейіп, ол плюс қайналады. Сондықтан плюс 15 деп жазамыз, е? Артық немесе тең 24-тен. Жақсы. Бірден азайта берейік, балалар. Міне, 4x азайту 9x. Неше? Минус 5x. Жақсы. Артық немесе тең. Міне, 24 бар менде. Мына жақта 24. Қосу 16 болады. Түсінікті ғой, 40. Әрі минус 15. Сонда 25 болады екен. Түсіндік қой. Қарама-қарсы таңбамен көшіреміз. Ал енді бұл жерде мұқият боламыз, балалар. Міне, мына коэффициентті теріс сан. Минус 5 теріс сан. Сондықтан x-ті жазамыз. Екі жағында минус 5-ке бөлем. Теріс санға бөлгенде теңсіздік қарама-қарсы бағытқа өзгереді. Сонда 25-ті минус 5-ке бөлгенде минус 5. Сонда x кіші немесе тең минус 5-тен болады. Ал x-тің ең үлкен мәні қандай осы теңсіздікті қанағаттандыратын? Әрине, ол x тең минус 5-тің өзі. Түсінікті, е? Осы мына төртінші бөліктің жауабы болады. Жақсы. Дәл сонда есеп 15-те. Көрейік, 15-ші. Есептің екіншісін шығарайық, қарапайым. Бірден нешеге көбейтеміз? 6 мен 7-нің ортақ бөлімі 42. 42-ке көбейтем, 6 мен қысқарады, сонда 7x қалады. 7x азайту, мына жерде 42-ке көбейткенде 7 мен қысқарады, 6x болады. Ал оң жағында 42-ке көбейте, сонда 42. 7x азайту 6x. X артық немесе тең 42-ден. Бұл жерде ең кіші бүтін шешімін сұрап тұр. Сондықтан x тең 42-нің өзі болады. Түсінікті ғой. Мына жерде мысалы, балалар, егер 42.5 шығып тұрса, мен x тең 43 деп алар едім. Түсінікті ғой. Өйткені 42 бұл теңсіздікті қанағаттандырмайтын еді. Жақсы. Енді теңдеулер жүйесін шешуге көшейік. Бұл бізде 16-шы есеп.
теңгелер жүйесін шешеміз. Біріншісін көрсетейін, қалғанын өзім шығарып аламыз, е? Біріншісі дәл солай. Міне, мына бірінші теңдеу тұр ғой, және екінші теңдеу. Бірінші теңдеуді мен ортақ бөліміне көбейтіп аламын, жақсы ма? Қарапайым теңдеу алу үшін. Нешеге көбейтемін? 6-ға көбейтемін. 2 мен 3-тің ортақ еселігі, ең кіші ортақ еселігі 6. 6-ға көбейтемін, 2 мен қысқарады. 1-ден жазамын. 3x азайту. 6-ға көбейтемін, 3 мен қысқарады. 2-ға. 2y тең 6-ға көбейтемін, 6. Мына жақ дәл солай қала береді әзірше. 3x азайту 5y тең минус 3. Енді бұл жерде көрейік. 3x пен 3x бірдей, е? Сондықтан біз бірден азайта салуға, мына теңдеуден теңдеуді азайтамыз. Біріншісінен екіншісін азайтамыз. Сонда не болады, балалар? 3x пен 3x жойылады. 3x азайту 3x жойылады. Минус 2y бірінші теңдеуден, екінші теңдеуден плюс 5y болады, е? Біз минус пен мына минус пен мына минус. Бізде плюс қайналады. Плюс 5y тең дәл солай 6 минус минус 3. Ол дегеніміз 6 қосу 3 деген сөз. Сонда 9-ға айналып кетеді. 9 болады. Минус 2y қосылған 5y. Ол 3y тең 9. Y тең 3. Жақсы, y-ті таптық. Енді x-ті қалай табуға болады? Біз былай істеуге болады. Бірінші теңдеуді алайық. Бірінші теңдеуді қараймыз. 3x азайтылған 2 көбейтілген y-ті тауып алдық қой. 3-ті қоямыз орнына. Тең 6. Сонда осындай қарапайым теңдеу шығады. Бұл жерде сонда 3x азайту 6 тең 6. Демек 3x. Қандай саннан 6-ны азайтқанда 6 шығады? Әрине 12. 3x тең 12. X тең 4 деген сөз. 3 көбейту 4. Себебі 12. Сонда жауабы бізде. X тең 4 шықты. Және Y тең 3 шықты. Түсінікті, е? Жақсы. 16-шы есепті дәл осылай шығарамыз қалғандарын. 17-ші есеп, ол жайғаны қарапай есептеуге берілген 5-ші сыныптың бағдарламасы. Ал енді сөз есепті шығарып көрейік. 18-ші есеп. Екі санның қосындысы 45-ке тең. Ал олардың қатынастары 7-де 8 қатынасындай. Осы сандарды табыңдар. Жақсы. Олардың қатынастары 7-де 8 қатынасындай дегеніміз, ол бірінші санды біз 7x деп алуға болады екен. Екінші санды 8x деп алуға болады. Түсінікті ме? 7-де 8 қатынасындай. Ал олардың қосындысы 45-ке тең. Екеуін қосамыз, сонда бізде 45 шығады. Түсінікті ғой? Бұл бірінші сан бізде 7x. 8x ол екінші сан. Түсінікті ғой? Жақсы. Сонда екеуін қосқанда 15x тең 45. X тең 15 көбейту x тең 45. X тең 3 деген сөз. Түсінікті ғой? Осы сандарды табыңдар. Сонда бірінші сан бізде неше кетен? Көрек. Бірінші сан бізде 7x, яғни 7 көбейтілген 3. 21 деген сөз. Ал екінші сан тең 8 көбейтілген x, яғни 8 көбейтілген 3, 24 деген сөз. Екеуінің қосындысы 45 орындалып тұр, е? Жақсы, бұл екі санды біз таптық. Келесі, 19-шы есеп. 3 кесіндінің ұзындығы 35 сантиметр. Жақсы, оның біреуі екіншісінен 4 есе қысқа, ал үшіншісінен 1 сантиметр ұзын. Жақсы, көрейік. Міне, 3 кесінді бар екен бізде. Оның біреуі дейді ғой, мына біреуін алайық сол. Ал оны ойлайық, x деп ойлайық. X болсын. Екіншісінен 4 есе қысқа. Бұл біріншісі, е, міне. Екіншісінен 4 есе қысқа, демек екіншісі одан 4 есе ұзын деген сөз. Түсінеміз ғой. Сондықтан оны 4x деп жазуға болады. Ал үшіншісінен 1 сантиметр ұзын. Бұл бізде біріншісі ұзынырақ. Ал үшіншісі қысқарақ деген сөз. Сонда оны x минус 1 деп жазуға болады. Келсеміз ғой. Ал олардың қосындысы үшеуінің бірге ұзындығы. Міне. 35 сантиметр деген сөз. Үшеуін бірге қосамыз. Қосқанда бізде 35 шығып тұр. 35. Енді ықшамдаймыз. Міне, x қосылған 4x, 5x қосу x, 6x болады екен. 6x тең, мына минус 1-ді оң жаққа жіберем, плюс 1 қап, е?
35 қосылған 1, 36. Сонда x тең 6 шығады. Кесінділердің әр қайсысын табыңдар. Міне, бұл бізде біріншісі, е? Бұл бірінші кесінді бізде 6-ға тең. Себебі x деп қана алдық оны мына жерде. Екіншісі 4x бізде. Екіншісі 4x, демек 4 көбейту 6 деген сөз. 24-ке тең екен сантиметр, е? Мына жерде де сантиметр болды. Үшіншісі біз мына жерде x минус 1 деп алдық. Сондықтан үшіншісін табайық. Жай ғана x дегеніміз 6 азайту 1, 5 сантиметр. Үшеуін қосып көрейік. 6 қосу 24, 30 қосу 5, 35 сантиметр. Үшеуінің де ұзындықтарын таптық. Жақсы, 20-шы есепті өзіміз шығарамыз. Тыңдағандарыңызға рахмет.